Бұқара халық таңқурайды жақсы көреді, және тіл үйірер дәмі мен нәзіктігін, хош иісін ерекше бағалайды. Осындай құрметтің арқасында жидектердің патшасы деген атаққа ие болып отыр. Ол үй іргесіндегі аумақтарда, ұжымдық бақшаларда өсуге жақсы бейімделген. Сұраныс бойынша бүлдірген мен қарақаттан кейінгі 3-ші орында тұр. Таңқурайдың бірнеше сорты бар, және оның түстері де әртүрлі болып келеді. Қара күлгін, қызыл, алқызыл, ақ, кәріптас түсті жидектерді өзіңіз де көрген боларсыз. Жинау уақыты да біркелкі емес, бәрі де сортқа байланысты. Көктемнің соңынан күздің соңына дейін жеп үлгеріп қалуыңызға мүмкіндік бар. Таңқурайдың құрамында қант, пентон, органикалық қышқылдар, дәрумендер, жасұнық, калий, мырыш, фосфор, кальций, йод, цинк, хром, кобальт және хош иісті заттар бар. Халықтық медицинада оны ежелден бері ем-дом үшін пайдаланады. Жапырағы да, гүлдері де, жидегі де емдік қасиеттерге өте бай. Құрамындағы химиялық заттар қатерлі ісік және жүрек-қан тамырлары, асқазан, тұмау ауруларымен жақсы күреседі. Ұмытшақтыққа да, қан аздыққа да, көз көру қызметіне де аса пайдалы. Таңқурай шырыны тыныс алу жолдарына, суы іш өтуге, қышымаға, қан қысымының артуына, мастықты жазуға таптырмас көмекші, бал мен шаймен ішу керек. Шырынымен аузыңызды шайсаңыз, тіс жиегі ауруларына жақсы болмақ. Жапырақтарын күнге күйгенде бетіңізге қолданып көріңіз. Және жапырақтан жасалған компресс бетті ылғалдандырып, қалпына келтіреді. Құрамындағы қанттың көптігіне қарамастан, диеталық тағамдардың қатарына қосуға болады. Бір стақан жидекте 64 калория бар екен. Таңқурай қышыма. Терінің қабынуы сынды аллергиялық реакциялар тудыруы мүмкін. Сондықтан тұз байлану, бүйректің қабынуы ауруларында оған жоламаған дұрыс. Жұлынған таңқурайдың ғұмыры ұзақ емес, 1 күн. Ары кетсе 2 күн. 3-4 күнге дейін сақталса, бас киіміңізді шешіп, құрмет көрсетсеңіз болады. Оны басқа бір жерге алып бару да қиынның қиыны, дұрысы. Оны жаңа жұлынған кезде тойғанша жеп алып, хош иісін сақтау үшін қайнатып тосап жасау деп біліңіз. Таңқурайды таңдауға келген кезде, оның көлеміне назар аударыңыз. Өйткені көлемді таңқурайда ұсақ дәндер аз болады, және мұндай сорттардың дәмі жақсы келеді.